Еліміздің бірқатар аймақтары жылу маусымына кешігіп қалуы мүмкін. Бұл туралы үкіметте өткен кеңесте белгілі болды. Өйткені бірқатар өңірде жөндеу жұмыстары баяу жүріп жатыр екен. Атап айтқанда, Атырау жылу электр орталығы акционерлік қоғамында нөмірі 12-ші турбина өткен жылдан бері жөндеуде тұр. Ал нөмірі 6-ші турбинада күрделі жөндеу жұмыстары әлі басталмаған. Оған қоса Қарағанды облысындағы жылу электр орталығында жөндеу жұмыстарының түрлері өзгеріп, мерзімдері ұзартылған. Ал Маңғыстау облысында жекелеген қазандықтар мен турбиналарда жүргізіліп жатқан жұмыстар кешігіп жатыр. Сондай-ақ МАЭК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің нөмірі 2-ші энергетикалық блогын жөндеуге келісім шарт әлі де жасалмаған.